Бәріңе сәлем, менің есімім Оңдасын. Соңғы жылдары қазақ тілін қолдану құлдырауда. Ағылшын және орыс тілдерінің ықпалының артуымен көптеген қазақтар осы тілдердегі контент тұтынуға басымдылық бере бастады. Және осы тақырыпты талдауға тырыстық. Бейне басталмай тұрып, арнаға жазылып, бейнеге лайк басып отырыңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Қазақ тіліндегі мазмұнды тұтыну арқылы біз ана тілімізді қолдаймыз және оны насихаттаймыз. Бұл біздің мәдени мұрамызды сақтап қана қоймай, болашақ ұрпақтың қазақ тілінің өзінің негізгі тілі ретінде пайдаланып, оны жалғастыруын қамтамасыз етеді. Қазақ тіліндегі контентті пайдалану біздің тіліміз бен мәдениетімізді сақтау үшін өте маңызды. Сонымен қатар, қазақ тіліндегі контентті пайдалану бізге отандастарымыз бен қазақтардың қарым-қатынас жасауға және өз тарихымыз бен дәстүрлерімізді жақсы түсінуге мүмкіндік береді. Қазақ тілін үйрену және қолдану біздің ұлттық бірегейлігімізді нығайту және күшті әрі біртұтас Қазақстанды құру жолындағы өмірлік маңызды қадам. Сондықтан сіздерден сұрарым, қазақша контентті жиі тұтыныңыз. Сонда сіз нағыз жанашыр болып, қазақ тіліне өз үлесіңізді қосасыз. Қазақ тілінде IT-ден ақпарат беретін YouTube арналар өте аз. Бар болғанымен көрермені аз. Басында мен IT-ден қазақша контентті іздедім, бірақ осындай арналар жоқтың қасы. Сондықтан осы бағытта видео түсіріп, бастауды ұйғардым. Алдағы уақытта пайдалы бейнелер өте көп болады. Әзірше бейнелер ұнаса лайк басып, арнаға жазылып отырыңыздар. Айыңыз оңынан тусын.